Армағайын, өлке топонимдері бүгін Аққулы ауданында. Аймақтың бұлай аталуының себебі неде? Шабар ауылының жанында қандай медресе болған? Кезінде киелі құс аққулар тобымен қалықтаған Қамқалы көлінің тарихына қанықыңыз келеме? Ендеше бізбен бірге болыңыз. Қазақ атау берерде жер бедеріне, табиғат ерекшелігіне мән берген Аққулының да аты осы географиялық сипатымен байланысты. Бүгінде Широкая деп аталатын мына көлге кезінде киелі құс қоныстанған, сондықтан осы аймақтағы елді мекен Аққулы аталды. Үш жыл бұрын ауданға осы тарихи аты қайтарылды. Ал кезінде аққу ұшып қаз қонған, бүгінде думанын тарқап жетімсіреп жатқан Қамқалы көлі әлі бөгде атпен аталуда. Қаздар, үйректер, сол сүрегі, аққулар болғанда мына судың жиегі, көлдің жиегі. Балалардың енді түбіттері, соның жүндері жайылып атады. Соның Қамқа дейді екен жүндерін түскен. Соны содан Қамқалы көлі деп аталып кеткен ғой. Бұл Қамқалы көлі аудан орталығынан солтүстікке қарай 6 шақырым жерде жатыр. Кезінде осы өлкенің көркімен сәні болған осы айдын көлмен оған қонған аққулар болыпты. Өкінішке қарай кейінгі жылдары су айдына тартыла бастаған. Ертіс тасыған мына көл баратты, ана протокқа барып паштек қосылады. Ана жерде өңесте қойаны. Соған барып қосылады тасығанды. Ертеде қатты тасылды ғой, қазір ондай тасу жоқ. Сонда балық дегендеріңіз ана өзектерде кішкентай шұңқырлады. Балық деген тура бұжы құрты көп болып атады ғой. Ана шортандарды біз барамыз да суды былай бұлғап шортандар соған басын көтеріп жоғары қарап тұрады. Сол кезде басынан ұрып осындай шортандарды әкеліп тұра ағылтеді. Табан саздан деп толып тұратын. Қазір бір де балық көре алмайсың ана. Қамқалы көлінің аймағындағы жер астында көмір мен алтынның қоры бар көрінеді. Жалпы Аққулы ауданында әлі күнге жұмбақ күйінде келе жатқан елді мекен жер су жетерлік. Бүгінде олардың оны анықталды. Соның бірі Әбубәкір Хазірет Жұмабайұлының мешіт медресесінің орны, жәдігер Шабар мен Әйтей ауылының ортасында орналасқан. Хазіретіміз 1855-1932 жылдары өмір сүрген. Біздің ауданымыздың бұрынғы Малбеке 11-ші ауыл деп аталатын сол жерде дүниеге келді. Негізінде атақты Ғабдулуахид Хазіреттен білім алған, рухани білім алған. Екі рет Меккеге қажылыққа барған адам, екінші рет Меккеде 7 жылға арнайы қалып, араб тілін меңгеріп, рухани білімін одан да тереңдетіп, сол бағытқа көңіл бөледі. 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басында өмір сүрген Хазірет медресе ашып, бала оқытып, ислам дінін насихаттайды. Халықты дұғамен емдеп сауықтырады. Алайда қасиет иесі пайғамбар жасынан асқан шағында замана зауалын тартып, қуғынға ұшыраған. 1930-шы жылдары тұтқындалады. Медресе мен мешіттің жері ол жылдары астық қоймасына беріп тастайды. Хазіретіміздің мына өмірлік танымы, бағыты тек өзіне ғана емес, отбасына да қатысты болады. Отбасының тұрғылықты жерінен көшіріп, қудаланады да, мәліметтерге қарасақ, Алтай өлкесіне барып, сонда қоныстанады. Негізі 8 бала тәрбиелеген, 4 ұл бала, 4 қыз бала. Бүгінгі күні ақпарат бойынша ұрпақтары Қазақстан мен Ресей жерінде тұрып жатыр. Аномастика мәселесі бойынша Павлодар ауданында сең қозғалды. 2018 жылдан бері өлкенің 13 көшесінің аты ауыстырылды. Ал атау өзгерген тек екі елді мекен. Красноармейка селолық округі Кемеңгер атанса, Березовка ауылы Үміт апа атына берілді. Бұл ел арасына Үміт апа деген есіммен танымал қасиет иесі, халық емшісі Үміт Ақтанқызының мәңгілік мекені 2018 жылы Жамбыл ауылы Үміт апа ауылы болып ауыстырылды. Бұл зират сакралды география бойынша облыс тізіміне енген қасиетті өлке. Көзі тірісінде аңызға айналған шипалы қолымен мыңдаған адамның дертіне дауа берген қасиет иесі Үміт Ақтанқызына емшілік қабілет анасы кенже Сарымұрза қызынан дарыса керек. Шешесі сондай міне қасиетті адам болатын, онда енді соғыс кезі, аштық кезі, ондай кісілерді ондай қабылдамайтын үкімет, сол қашып анда мында жүгіріп, сол ем жасайтын.
Үміт Ақтанғызы 1924 жылы Қорт ауылында дүниеге келген. Аштық кезінде отбасы Алтайға қоныс аударады. Болашақ емші атанасынан ерте айрылған. 1947 жылы Рахметолла Сүлейменұлымен тағдыр қосады. Дүниеге 5 бала келеді. Бүгінде өзінің есімі берілген ауылға Үміт Ақтанғызы 1987 жылы қоныс аударды. Шағын ауылды арақтан тыйып, имандылыққа бет бұрғызды. Емшінің жанында 19 жыл бойы көмекшісі болған Алтын Мешітбайқызы күні-түні ағылған науқастарды апаның жанкешілікпен емдегенін еске алады. Күндіз-түні жұмыс істейді. Түнгі сағат 3-тен сағат таңертең 6-ға дейін жұмыс істейді. Сосын 6-тан 8-ге дейін демалады. Сағат 9-да қайтадан сеансқа шығады. 9:30-ға дейін сеанста болады. Содан кейін қайтадан кешкі 6-ға дейін, 7-ге дейін тағысы қарайтын. Екі сағат үкітай өз жөнді де тамақ ішпейді. Бір стақан айран ішіме бір біттей бөлішкімі болды. Тамақты жөнді ішпейтін. Халық ренжімесін өшіреді көбейіп кетеді. Халықтың жағдайын ойлап солайын. Қашан өзі көз жұмылғанша өзі кісіден арылмады ғой ол кісі. Қайтайын деп жатқанда сеансқа кісілерді шақырып алып, апа қайтып жатыр, олар сеанста апаны тосып отыр. Сонда маған айтады, әсе мен кісілеріме тиіспе, анадарды қуып шықпа, ана қазір мен олар тұрып қараймын дейді. Сонда уже демі бітейін деп жатыр. Мынау енді өзінің апан қабылдайтын бөлмесі. Мынау мінекі мына жердегі міне шөптер болатын, бұрын қазір де бар не. Осы жерден кісілер кроваты, осында кісілерді қабылдап, жатқызып, диагнозын қойып, мына өздерінің мінекі әбдірадары. Мынаның ішінде енді киттер болатын, енді өзінің әрбір кәрі кісінің өзінедері киттері болады, ол дүниелік болып болса деп сол сақтайтын. Сол кісі қалған несін өзімді енді сақтап жатырмын. Енді алла біледі ғой қанша болады екенімізді. Мына жақта иә, мынандай мына жерде мінекей кішкентай ғана неміз приемныйдың мында міне карточкалары, мына жерде секретарь отырады, тұмардары. Осы жерде мінекей отырады, кірет, осы жерде қабылдау бөлмесінде күтіп отырады. Қазақстанның түкпір-түкпірінен ғана емес, алыс жақын шетелдерден ағылған халық осы аядай бөлмеден жанына медет, дертіне шипа тауып қайтатын. Апа күніне 100-ге тарта науқасты қабылдады. Сондай бір үлкен адамды, 70-ден асқан бір кісіні келіп, апаны немен алаш інігесі көрпеге салып жүре алмайды, енді о дүниелік болады деп. Енді несін көңіл қайтармайық, осындай апа бар, соған келіп бір шұқтатып алып кетейік деп, не болса деп. Сосын сол кісіні апаға кіргізді, сеанс өткізетін онда ол кезде. Сеанстан кейін сол апаға кіргізді, апа енді жалғыз өз ғана болды қасында сол секретармен. Сосын дем беріп, ана кісі сипап, алла тағала бір күш қуат беріп, ол кісі ана көрпесін былай қалды, өзі шықты. Енді тәртіректеп, но шықты өзі. Бір баланы әкелді. Бет түгел баттасып, қотыр басып кеткен. Сол ана сеанстан әлі апаға емге жеткен жоқ. Бір 10 күн сеанс алған, осылай қасында болып. Сол 10 күннен кейін ана қотыр тек жазылып, түгел прям сыпырылып жерге түсіп, ана бала уже аппақ боп шықты. Мына көз алдымызда болған нәрсе. Емшінің шипагерлік таяғын бұл күні қызы Бақыт Рахметоллақызы ұстап, анасының емдеу орталығының жұмысын жалғастыруда. Ақырғы демі біткенше халқының қамын ойлап кеткен аяулы жан Үміт Ақтанғызы нарық қиындығы кезінде жетім жесірлерге, тұрмысы қиын жандарға үздіксіз қайырымдылық жасады. Оларды азық-түлік, киім-кешекпен ұзақ жылдар қамтамасыз етті. Қайраткер жан 1993 жылы ауылға мешіт салды. 2,5 айдың арасында көпшілікпен бірге біреуі қаражат әкелді, біреуі стройматериал, сол 2,5 айдың арасында сол мешітті салып шықты. Қанша намаз оқылды, қанша тілек тіленді, сол жастар неке қидырды, ат қойылды, сауын кесті. Сондай мешіт ерекше қасиетті деп ойлаймын. Осы мешіт ашқаннан кейін осы мешітке енді имам керек деп сондай бір ой болды. Енді имам қайдан аламыз деп өзі білесіздер. Совет үкіметінен кейін молда табу өте қиын болған заман болды. Сонсын сол кезде бір осы жастардан бірдеме шығарды деп осы өзімді 94 жылда медресеге оқуға жібереді. Содан сол медресені оқып бітіріп келгеннен кейін осы күнге дейін осы мешітте қызмет етудемін. Апа мешітінде бұл күнде балаларға діни сабақ беріледі. Қасиет иесінің өзі болмаса да киесі ауылдың берекесін әлі сақтап жүргендей әсер береді.